Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halqihi seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli cemaat, hürmetli kürmendir. Oraz ayın dostlarım, orazlarınızı kabul olsun. Allah Teala başlarınızda özünün mirimine rahmına bülesin. Şimdi olsa hürmetli cemaat, Allah'ın iyiliğinden keyinge мейірім шапағаты төгілетін ол ата ана. Яғни ата ананың перзенттеріне деген мейірім махаббаты өзі сондай мол ерекше. Расымен де қарайтын болсақ, Алла Тағала өзі адам баласын бір ерекше қып жаратқан. Міне, бірақ ата ананы Алла Тағала мейірімге бөліп қойған, яғни бала шағасына. Ата ана әрқашанда бала шағасына деген мейірімі, ықыласы, махаббаты соншалықты жоғары деңгейде өзінен аямайды. Мына қарасаңыздар, ата-ананы құрметтеу жөнінде қасиетті Құран Кәрімде Алла Тағала не дейді? Алла Тағала былай деп келтіреді: "Ауду биллахи минашшайтанир раджим. Ва қада раббука алла тағбуду илля ийяху ва бил валидейни ихсана, имма яблугунна индакал кибра ахадухума ау килахума, фала тақул лахума уффи ва ла танхарухума ва қул лахума қаулан карима." Яғни бұл аятта Алла Тағала Раббың өзіңнен басқаға құлшылық қылмауларыңды және ата-анаңа ізгілік қылуларыңды бұйырды дейді. Және де олардың біреуі немесе екеуі қартайса, ол екеуіне де төх деп те қарсы келмеңдер дейді. Оларға дауыс көтермей, тек қана жақсы сөз сөйле. Оларға мейірімділік пен кішіпейілдікті жайып, Раббым олар мені кішкентай кезінде қалай тәрбиелеген болса, мейірім махаббатына бөлеген болса, солай мейіріміңе, рахымыңа ал деп айт деп Алла Тағала Құран Кәрімде келтіреді. Құрметті жамағат, қараңыздар, Алла Тағала осы аятты бірінші бізге бұйырып жатыр. Нені? Мұсылмандарға Алла Тағалаға серік қоспауды, екінші ата-анаға жақсы қызмет жасауды. Міне қараңыздар, ата-ана үлкен деңгейде дәрежеде отыр. Тіпті міне қараңыздар, төх деп те қарсы келмеңдер деп жатыр. Яғни төх деген не? Мысалға қарсы келудің көптеген жолдары бар. Ең төменгі жолы не болып жатыр? Міне жұмсаған уақытта төх деп мынау орнынан тұрып қарсылығын білдіру дейді. Қара, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзінің сөздерінде келтіріп жатыр. Егер де осы төх деген сөзден де басқа да бір сөздер болғанда дейді. Яғни ата-анаға қарсы келтіретін бір сөздер болғанда Алла Тағала оны да келтіріп тыйым салушы еді дейді. Яғни дініміз не ғып жатыр? Ата-анаға қарсы келмеуге, оған қызмет жасауға, кішіпейіл болуға бұйырып жатыр. Мына бұл ата-анаға деген құрметтің дініміздегі, шариғатымыздағы, қасиетті Құран Кәріміздегі дәлел. Мына қараңыз, ата-ананың мейірімі, махаббаты соншалықты жоғары деңгейде. Қараңыз, Айша анамыздың оқиғасында мысал келтіріп жатыр. Бір күні Айша анамыз радиаллаһу анха былай дейді: "Бір күні маған бір әйел кісі екі қызымен келді дейді. Яғни екі қызы, екі қызымен әйел кісі садақа көмек сұрап келеді. Сол уақытта менде бір құрмадан басқа еш нәрсе таппадым" дейді. Яғни берер затым еш нәрсем жоқ дейді. Тек қана бір ғана құрмам бар дейді. "Соны берген едім, ол құрманы алды да екі қызына бөліп берді, өзі дәм татымады" дейді. Солай кейін тұрып қайтып кетті дейді. Артынан азғында уақыттан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келді дейді. Болған жайтты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жеткізгеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: "Кімде-кім осындай қыздармен сынаққа ұшырап, оларға жақсы қараса, олар оған тозақта қалқан болады" дейді. Қараңыз. Яғни ата-ананың мейірімі, жаңағы
махабаты, ықыласы не болып жатыр? Аш болып жатса да, қиналып жатса да, бір құрманы екіге бөліп, екі қызына беріп жатыр. Өзі дәм татқан жоқ. Я бұл сон өзіне де аямай, жанын да, тәнін де аямай, мейірім, махабаты қыздарына бөліп жатыр. Ал енді бұны көрген Айша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жеткізген уақытта пайғамбарымыз деді, егер де осындай сынаққа тап болған болса, мына қараңыз, олар не болып жатыр? Қияметте тозаққа та қалқан болып жатыр дейді. Мына ата-ананың балаға деген, перзенттерге деген мейірімі. Тіпті қасиетті Құран Кәрімде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде өте көп деген сөздер кездеседі. Яғни аят хадисте соншалықты көп, бұның барлығын оқысақ соншалықты біз құрметтеуге тура келеді екеміз. Енді құрметті жамағат, осы уағызымыздың соңында әлбетте айта кетсек, وَوَصَّيْنَا الْإِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنْ يَشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Біз адам баласына, ата-анасына ізгілік жасауды өсиет еттік дейді. Яғни адам баласына, ата-анасына ізгілік жасауды өсиет еттік. Оны анасы әлсіздіктің үстіне әлсіздікпен жүріп көтер дейді. Яғни анасы сондай 9 ай бойы не істеді? Қиналып сол нәрестен сәбиді көтерді. Оны 2 жылда емшектен шығарды. Маған және ата-анаңа шүкіршілік қыл. Шындығында қайтатын жағың мен жақ деп Лұқман сүресінде Алла Тағала келтірді. Яғни Алла Тағала бірінші не деп жатыр? Маған және ата-анаңа шүкіршілік қыл деп. Яғни Алланың берген тағдырына, ата-ананың жасаған жақсылықтарына шүкір ет, рахмет айт, алғысын білдір деп қасиетті Құранда мысалы келтіріп жатады. Мына құрметті жамағат, сол көз алдымызда жүрген ата-аналарымызға құрметтеп, қадірлеп, сыйлап, алғысын алып, батасын алып қызмет жасауда баршамызға Алла Тағала нәсіп етсін. Ата-анамызды иншалла сондай бір бұл өмірде де, қияметте де сол бақытты адамдардың қатарынан болуды нәсіп етсін. Алла разы болсын баршаларыңызға. Рахмет. Thank you.